жазамын. Құрметті достар, қазір міне біз Амангелді ағаның су жаңа фотоаппараты мен Nikon P900 деп аталатын айды жақындатып көрдік. Ол жерге қанша есе еді? 83 есе деп жүр. 83 есе жақындатады. Бастан осылай көрініс. Қалай? Ебай. Ол жерге ана жерде целый цивилизация бар сізге дейін. Да? Қарасаңшы. Йо-майо. Қалай кеттің ол? Мынау фотокадрынан видеокадры жақсы қой? Видеокадры жаңа машинаға болғаннан кейін кішілерін неғып тұрды ғой. Тағы жақындай ма? Конечно жақындай болғанмын. Астана қаласы. Астана қаласы. Есік жаңа прикольно түсіріп берем деп қызай. Бәрі қол жетімді ғой, қараңыз. Галилейдің аппарат телескопын. Галилейдің телескопын 2.5 есе ғой. 2.5 есе. Байқұсана Галилейлер айтамын да. Мына айды осының жартысындай нұсқасын көргеннің өзіне жынды болып кетіп құдайдан безіп кеткен ғой. Галилейлер ғой. Ахуй. Не есін осыдан кейін? Ал енді 125 есе көрсететін осындай оптикалық зумдар аппараттар шықты. Ана жақта айдағы біле ау жерге айдағы шомылып жатқандарын түсіресіз ғой. Міне ай біле құрметті қазақтың ақындары айдай сұлу деген әңгіме өтірік ол. Бет әжім әжім кемпір мынау. Так что ондай өтірік теңеулер не болуға болмайды. Мә, анан қараңызшы. Не бар екен ананың ішінде? Астананың сыртына шығып кеттік қой үйімнен осыны. Ал жерде қаланың ішінде не қылмайды, ә? Қаланың ішінде осылай таза көрсетпейді. Таза көрсетпейді. Ана түтін сондайлардың несі ғой, кешір ғой. Сұмдық енді, сұмдық. Так, нам бейтіп. Өшіреміз, қазір біз Марсты түсіреміз, Марсты. Өзің жарқ бері тұрмыз. Ойпай. Қабит қалай болды, ол видео бүлген шығар? Видео бүлген ғой? Мен жақтың екен. Міне.